12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Көненің көзі Тараздан Қырғыз жеріндегі Таласқа апаратын күре жолдың бойында тұрмыз. Бұл жерде Айша Бибі шекаралық бақылау бекеті қоныс тепкен. Біз бүгін патриот бағдарламасы барысында бұл бекеттің тыныс тіршілігімен танысамыз. Театр кимилгиштен басталат демекші, туған еліміздің қасиетті жеріне табаны тиген жателдік қонақ ең алдымен шекарашыға қарап, тәуелсіз Қазақстан мен оның халқы туралы өзіндік пікір қалыптастырады. Қазақстан шетелдіктерге шекарасын айқара ашқалы бері шекаралық бақылау өткізу бөлімдерінің маңызы да арта түсті. Ал бұл өз кезегінде шекараны күзету ісіне деген асқан қарағылық пен жағаттылықты талап ете бастады. Сонымен қатар жауапкершіліктің жүгі де ауырлай түсті. Заңнан аттамайтын жан-жақты білімді, сабырлы, байсалды, тың, психологиялық тұрғыда өт төзімді, әрі физикалық әлеуеті жағынан мығым шекарашы бақылаушылардың асық қажеттілігін уақыттың өзі дәлелдей бастады. Осы орайда Айша Бибі шекаралық бақылау өткізу бөліміндегі шекарашылар осы талаптың үдесінен барынша шығып жүр деп айтуға болады. Құлақпен естігенде көзбен көрмек ниетпен Айша Бибі шекаралық бақылау бөлімінің бақылау өткізу пунктіне барып, ел қауіпсіздігін қызғыштай қорып отырған шекарашы жауынгерлердің жауынгерлік қызметімен танысып қайтқан едік. Бұл бекет ел үкіметінің қаулысымен 2001 жылдың 1990-ында ашылған. Өткізу бекетінен орта есеппен күніне 2,5 мың-3 мың адам өтеді екен. Олардың дені Қазақстан, Өзбекстан секілді көрші елден келетіндер. Бұл қатарға Еуропадан келетін транзиттік жүк көліктерін тағы қосыңыз. Сонда бекеттен күніне 1,000-1,200 тауар тасымалдайтын ауыр жүк көліктері мен жеңіл көліктер өтеді. Бекетте арнайы рентген аппараты, құжат тексеретін құралдармен қоса арнайы үйретілген қызметтік иттер де бар. Айша Бибі шекара бақылау бөлімшесінің мақсаты мен міндеттері Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз ету, мемлекеттік шекаралық бұзушылықтарды болдырмау, сапалы шекаралық бақылау жүргізу, мемлекеттік шекарадан есірткі заттарын, психотроптық заттарды, қару-жарақ, оқ-дәрілер және жарылғыш заттарды өткізбеуге жол бермеу, контрабандалық тауарларды өткізуге жол бермеу болып табылады. Айша Бибі шекара бақылау бөлімшесі арқылы күніне 2000-3000 мыңға жуық адам және мыңға жуық транспорттық құралдар өтеді. Жылдың басынан бері біздің шекаралық бақылау бөлімшесімен анықталған азаматтық іс бойынша өткізуге болмайтын тұлғалар 231 факті, халықаралық іздеуде жүрген тұлғалар 4, іздеуде жүрген тұлғалар 5 факті, контрабандалық тауарлар 257, көші-қон ережелерін бұзған тұлғалар 157, есірткі және психотроптық заттар 3 факті, қару-жарақ және оқ-дәрілер өткізуге қару-жарақ және оқ-дәрілер 2 факті анықталған Қазақстан Республикасының, олардың барлығы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес жауапқа тартылған. Кәсібилікпен қырағылықты сергеткен бақылаушылардың әрісі шөмеленің ішінен инез дегенмен бірдей десек артық айтқандық емес. Күніне жүздеген жолаушыны бақылаудан өткізіп қана қоймай, олардың біздің елімізге қандай мақсатпен келгенін білу үшін мұнан артық теңеуді қанша іздесеңіз де таппаған болар едіңіз. Сонымен қатар әлемнің әр түкпірінен келген шетелдікті бірінші болып қарсы алатын да шекарашылар болғандықтан олардың сыртқы келбеті, өзін өзі ұстай білуі, мәдениеттілігі біздің еліміз үшін аса маңызды. Жол мұраты жету. Сол мұратқа жеткісі келетін екі ел арасындағы жолаушылар ешқандай толастамайды. Оларға қойылатын басты талап шекара қызметінің заңдылығына сәйкес құжаттары айқын болуы керек. Айша Бибі өткізу бекетіндегі
паспорттық бақылау дәлізі ең көп назар аударатын бөлік. Дәл осы жерде шекарадан аттап өткен азаматтардың жеке басын анықтап, құжаттарын тексереді. Жалған құжатпен өтуге оқталғандар бірден анықтап, одан әрі тиісті құзырлы органдарға тапсырады. Қарап отырсақ, мұндағы әр шекарашы өзіне берілген тапсырманы мүлтіксіз орындайды. Өйткені күн ертең шекарадан қарапайым халыққа ілесіп, кәнігі қылмыскерлер де өтуі әбден мүмкін. Мұндай да шекарашыға барынша салқынғанды болған ләзім. Түсінгеніміз, ел тыныштығын күзеткен жауынгерлерге жүктелген міндет те расында жоғары. Мен аға сержант Сатаева Дилбар Азимханқызы, Ұлттық қауіпсіз комитеті шекара қызметінде 16 жылдан аса қызмет атқарудамын. Қазіргі уақытта Ұлттық қауіпсіз комитеті шекара қызметін Жамбыл облысы департаментін Айша-Биби шекара бақылау бөлімшесінде бақылаушы қызмет атқарамын. Біздің басты міндетіміз еліміздің тыныштығы мен қауіпсіздік қамтамасыз етіп, мемлекеттік шекараны қырауға көзету болып табылады. Мен егемен еліміздің шекарашысы болғанымды мақтан етемін. Ел шекарасы біздің негізгі мұрамыз болғандықтан шегенделген шекараны күзетуге үздіктердің үздігі жұмылдырылған. Әрбір шекарашы бақылаушы өзіндік жұмыс барысымен ерекшеленуде. Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің Жамбыл облысы бойынша департаменті бүгінде өз жұмысын нәтижелі атқарып келеді. Айша-Биби шекаралық бақылау бекеті қырғыз елі мен қазақ жерін байланыстырып тұрған алтын көпір іспетті. Бұл бекетте адамдардан бөлек көлік керуені де тоқтамайды. Осы өңірдегі шекара шебінен күніне мыңдаған жолаушылармен бірге жүк көліктердің толассыз өтуі шекарашылардың күндіз-түні тыным таппай қызмет атқаруына бірден бір сеп. Бекеттің өткізу қуаттылығына байланысты күніне жүздеген транспорт құралдары өтетін болса, оларды тексеруге берілетін уақыт орта есеппен 10-15 минут. Тереңдете тексеру 60 минутқа созылуы мүмкін. Осындай жағдайда заманауи құрылғылардың қажеттілігі бірден байқалады. Айша-Биби шекаралық бақылау бөлімшесінің ішінде мерзімді әскери қызметшілер де қызмет атқарады. Жылдың басынан бері олардың жақсы нәтижелер көрсетуде. Айтып өтетін болсақ, олар үш факты жалған төлқұжатпен өтуге тырысқан адамдарды ұстады. Және діни экстремистік Қазақстан Республикасында тыйым салынған кітаптар өткізуге жол бермеді. Оның ішінде айтатын болсақ, үш әскери қызметшіге, мерзімді әскери қызметшіге ефрейтор атағы берілді. Және де үш мерзімді әскери қызметшіге 10 күндік демалысқа жіберілді үйлеріне. Ең көп нәтиже көрсеткен ефрейтор Сайлаубек Темірланды айтып өтсек болады. Екі факты жалған төлқұжатпен өтпекші болған адамды ұстады. Және бір факты діни экстремистік кітап ұстады. Айша-Биби шекара бақылау бөлімшесінің офицерлерімен келісімшарт бойынша әскери қызметшілермен, мерзімді әскери қызметшілермен және жалпы айтқан кезде жеке барлық жеке құрамның тырысып, ұжымдасып жұмыс істеуіне байланысты алға қойған міндет мақсаттарын толығымен орындауда деп айта аламын. Шекарашылар күніне күтпеген жерден көптеген түрлі оқиғалармен бетпе-бет келіп жатады. Осы бағытта шекарашылардың іс-қимылы заң аясында болуы болжылмайтын заңдылық. Заңды бұзбай қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін шекара бөлімшесі толыққанды құрал жабдықтармен қамтамасыз етілуі тиіс. Шекарадан өткізу бекетіндегі жұмыс барысы осы арнайы құрал жабдықтардың арқасында шекараның беріктігіне жауап бере алады. Шекаралық бақылау бөлімшесі заманауи техникалық құрал жабдықтарға қамтамасыз етілген, оның ішінде инспекциялық тексеру кешені транспорттық құралдарды рентген арқылы тексеруге арналған, радиациялық бақылау жүргізуге арналған янтар кешені, рентген телевизиондық кешені рапискан, транспорттық құралдардың қол жетімсіз жерлерін тексеруге арналған эндоскоп сияқты заманауи құрылғылармен қамтамасыз етілген, солар арқылы тексереміз және бұзушылықтар болса табамыз. Талапқа сай жаңа техникалық қондырғылар бекеттегі барлық қозғалысты бақылап қарауға мол мүмкіндік береді. Шекара наряды жұмысқа кіріскен сәттен бастап бейне құрылғылар арқылы қарапайым тұрғын немесе жолаушы тіпті жүк тасымалын тексерген сәттерде әскери қызметшінің жұмыс барысы тоқтаусыз камераға жазылады.
құрылғының салмағы мен көлемі қызметшінің жұмысына еш кедергісін келтірмейді. Жалпы Айша Бибі шекаралық бақылау бөлімшесінен Тараз қаласы мен Қырғыз Республикасы Талас облысының жергілікті тұрғындары жиі өтеді. Сондай-ақ транзиттік көлік те көп. Олар барлық ережені білгендіктен көбіне заң талаптарын сақтайды. Сондай-ақ жаңа қаулыға сай 57 мемлекеттің азаматы елге визасыз еш кедергісіз кіре алады. Алайда шекара режимін бұзуға талпынатындар да жоқ емес көрінеді. Мен Сайлыбек Темірлан Қанатұлы, Ақмола облысы Бурабай ауданы Мәдениет ауылында дүниеге келгем. Мен әскери борышымды Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінде атқару үшін келгем. Ең бірінші 3 айымды Қордай оқу орталығында өткізгем. Одан кейін Жамбыл ауданы Айша Бибі шекара бақылау бөлімшесіне ауыстым. Құжат және тұлғаларды тексеру қызмет атқару барысында 2 мемлекеттік құқық бұзушыларды ұстадым. Осыған орай жоғарғы басшылық маған 10 күндік қысқа мерзімді демалыс және ефрейтер әскери шенін берді. Әскер ол бізді тәртіпке үйретеді. Бауыржан Момышұлы айтып кеткендей, тәртіпке бағынған ел құл болмайды. Мемлекеттік шекарада жүру ол әркімге бермейтін бақ. Мемлекеттік шекарада жүргеніме мен қуаныштымын. Шекарашы болғаныма мақтан тұтамын. Шекаралық бақылау осы сөзді естігенде қарапайым адамның ойына ең бірінші ойына келетіні өмірде бітпейтін кезек және жоғалтқан уақыт. Ал шекарашының ойына таусылып болмайтын адамдар мен көлік нөпірі арасында қандай да бір заңға қайшы әрекет жасайтын жандарды анықтау керек деген ой келеді. Әр ауылдың салты басқа, иті қасқа деген мақалдың мөңін өзгертсек, шекарашы иттердің жөні бір басқа. Өйткені олар шекарашылармен бірге жауынгерлік қызмет атқарады. Шекарашы бақылаушыларға жеке тұлғалар мен көліктерді тез арада тексере салып, ел шекарасы арқылы өткізе беруге болады. Алайда ол мемлекеттің қауіпсіздігіне үлкен нұқсан келтіруі мүмкін. Осыған байланысты шекара арқылы өтетін әрбір тұлға мен көлікті тексеруге берілген уақытты тиімді әрі жылдам пайдалануға тырысады. Қазақстан Республикасы шекаралық қызметі Айша Бибі шекара бөлімшесінің аға нұсқаушысы қатарында тұрсын. Бұл лауазымда аға нұсқаушы лауазымында отқаныма 1,5 жыл болды. Осы 1,5 жылдың ішінде көптеген тәжірибелер жинадым өзіме. Осы себепші болған осы бельгиялық овчаркалар. Қазір әлемде көптеген иттер бар. Бірақ соның ішінде бізге көп қолданылатыны бельгийский овчарка мен осы немецкий овчаркалар. Өйткені ол қандай биіктікте көріп қалары болмасын, соның ішіне тексеріп қалады. Біздің мақсат, ең басты мақсатымыз қару-жарақ оқ-дәрі және есірткі құралдарын өткізуге жол бермеу. Біздің жұмысымыз ит пен есірткі заттарын іздеу болып табылады. Мемлекеттік шекара арқылы өтетін мыңдаған көліктерді тіркеу, сараптау, тексеру елге кіруге немесе шығуға тыйым салынған азаматтарды қадағалау оңай шаруа емес. Мемлекеттік шекараны бұзушылар шекара арқылы өткізуге тыйым салынған заттарды әсіресе есірткі, қару-жарақ, оқ-дәрі сияқты заңсыз заттарды көліктің қуыс-қуыстарына жасу арқылы алып өтуге тырысады. Осыған байланысты әр көлікті жан-жақты тексеруге тура келеді. Мен бұл жерде Айша Бибі шекара бақылау бөлімшесінің кіші бақылаушысы қатардағы жауынгер Бақтыбекұлы. Менің қызметім көлік құралдары және жүктерді тауарларды тексеріп қарау бойынша шекара наряды. Мен Қазақстан Республикасына кіруге немесе шығуға келген көлік құралдарының құжаттарының үлгіге сәйкестігін біріншіден. Екіншіден тауардың құжаттарын үлгіге сәйкестігін тексеремін. Және де қолымда құрылғы көлік құралдарын тексеру айнасы. Бұл құралмен көліктің жаңағы көре алмайтын жерлері, асты, сыймайтын адам көз жетпейтін жерлерді тексеремін. Шекара әр адамның түсінігінде әртүрлі ұғым қалыптастыратыны сөзсіз. Біреулер үшін ол тек қана шетелге барып келетін қақпа ғана. Ал шекара сақшылары үшін отан алдында шын жүректен қабылдаған антына адалдық танытып, шекара күзету ісіне өмірін арнаған қырағы қызмет азаматтық борыш. Мен аға лейтенант Абилмажин Дамир Булатович, Қостанай облысы Ұзынкөл ауданы Бауман ауылында дүниеге келдім. Бала кезден әскери болу арманым еді. Осы арманымды жүзеге асыру мақсатында 2004 жылы ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара академиясына оқуға түсіп, 2008 жылы бітірдім.
Қазіргі таңда ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметін Жамбыл облысы департаментіне қарасты Айша Беби шекаралық бақылау бөлімшесінің бастығының орынбасарымын. Біздің бөлімшеде мерзімдік және келісімшарт әскери қызметшілер өздерінің қызметтерін жауапкершіліктен атқарып жатыр. Тарихы тұлға халқымыздың қаһарманы батыры Бауыржан Мамышұлы тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды дегендей әскери ұжым болғандықтан әрбір әскери қызметкерлерді тәртіпке, тәрбиелікке, отан алдындағы өздерінің міндеттерін абыроймен орындауға бау дейміз. Біздің басты міндетіміз егемен еліміздің тыныштығын қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, мемлекеттік шекарамызды қырындай қырағы, сұңқардай сақ болғау табылады. Ел шебінде жүру әркімге бұйырмаған бақ. Отамыздың қорғау бізге берілген үлкен абырой. Осы тұрғында еліміздің шекарасын күзетіп, шекарашы болғанымызды мақтан тұтамын. Шекара кез келген шекара сақшысының өмірін шынайы қызметпен сабақтастыратын мекен. Ел қауіпсіздігі мен тыныштығы үшін кірпік айқастырмай, шекара шебін күзететін шекарашылардың қызмет орны. Антына адалдық танытатын қастерлі де қасиетті меже. Міндеттері шекара тәртібін бұзуға талпынған тұлғаларды анықтау. Мемлекеттік шекарадан заңсыз заттарды алып өткісі келетіндердің жолын кесу. Мен лейтенант Алпысов Али Санатұлы, Шығыс Қазақстан облысы, Күршім ауданы Құйған ауылының тумасымын. Бала кезімнен шекаралық аймақта туып өскендіктен қаншама ата әжелеріміздің тәуелсіздігіміз үшін мемлекет шекарамыздың болу үшін қаншама тер төккендігі мен үшін үлкен мақтаныш. Соншама қиын қыстау заманнан кейін бізге сақтап берген мемлекеттік шекараны қорғау менің міндетім, борышым және арманым. Сол арманым орындалу үшін 2018 жылы Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі академиясына оқуға түсіп, 2022 жылы оқуды тәмамдап, қазіргі уақытта Жамбыл облысы бойынша департаменті, Жамбыл ауданы бойынша шекара басқармасы Айша Биби бақылау өткізу пунктінде шекара нарядының аға ауысым жетекшісі лауазымында қызмет атқарамын. Менің міндетім өткізу пунктіндегі режимді қадағалау және көлік құралдарының адамдардың белгіленген тәртіппен кіріп шығуын және заңсыз заттардың, заңсыз тұлғалардың өтуін болдырмау. Мемлекеттік шекараны қорғау кез келген адамға берілмейді. Сондықтан шекараны қорғау мен үшін үлкен мақтаныш және абырой болып табылады. Мерзімді қызмет етіп жүрген сарбаздар үшін шекара өмірі мектебі. Жауынгерлік қызметтің әр күні мен түнінде қызмет барысында кездескен әр түрлі жағдайларға байланысты жинақталған тәжірибелер олар үшін өмір сабақтары. Жауынгерлік қызметтің күйін шертіп күн санап жүргенде жай ғана сарбаз емес тәжірибелі маман болғандарын да аңдамай қалады. Шекараның тағдырына маталған жауынгерлік жылдары мәңгілік естерінен кетпейтіні сөзсіз. Жайлы жатақ, сан түрлі тағамдармен қамтамасыз ететін сарбаз асханасы еш ұмытылмақ емес. Мен осы жерде жұмыс істеймін 2 жыл болды. Сарбаздардың тамақтарының бәрі уақытында беріледі. Азанда, завтрағында жұмыртқасы бар, сүзбесі бар, қаймақ, бал бәрі бар. Түскі асында бірінші ыстық тамақ, екіншісін береміз. Шырыны бар. Томатный сок бар и яблочный бар. Ужында тоже как положено уақытында береміз бәрін. Сарбаздардың еще туған күндерін жасап береміз. Мейрамдарда как положено столын накрывать етіп бәрін. Компоттарын, соктарын, пирог, тоқаштарын пісіріп береміз. Мен Қатардағы жауынгер Серік Тұржан Болатұлы 2022 Астана қаласы әскери қатарынан шақырылдым. Алғашқы қорда шекара оқу орталығында 3 ай дайындықтан өттім. Қазіргі Айша Бибі шекара бақылау бекетінде қызметінде атқарып жатырмын. Осы сәтті пайдаланып әке шешеме, ауылдастарыма сәлем жолдаймын. Менде бәрі жақсы. Қоңсы қонған қырғыз елі бауырлас ел. Екі ел арасындағы барлық саладағы қарым-қатынас екі мемлекеттің экономикалық өсуіне ықпалы зор. Екі ел арасындағы басты мүдде шекарадағы тыныштық. Осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Ардақ Сапиволла. Келесі сенбіде Патриот бағдарламасында жүздескенше аман сау болыңыздар.